Нигерияның Самбиса орманында жайлашкан Боко Харам ислам гүрухының 10-ге яқын базасы йоқ қылынды. Бу хақта Құралли күшлер қызматының матбуат көтібі білдірді. Оның тәкітләшіше бір қанчы жангерлер йоқ қылынып, бір харби ходым отышмада халок болген. Шу білен бірге хазырда Боко Харам гүрухының бір ең кәтті деген лагері қолгенні қошымча қылды. Ақшының давлат департаментіден хабар қылгенде 17 май күні Бурунди құтылдан 20-ге яқын фуқаролары эвакуация қылынды. Улар білен бірге башқа өлгенің вакиллері хам құтқарылген. Еслеті болса, Бурундиде харби ходымлар хүкіметке қаршы норозылик акциясыге чықшкен еді. Хазырда өлкеде тартыпсызликлер давам етмоқта. Британиялық спортшылар дүниадегі ең кәтті ороллардан бірі болген Гренландия оролыны чанғы білен 9 күнде басып өтішті. Юрішті іштірок еткерлерінің бірі 25 дәреже соғыққа қарамастан, рекорд көрсеткішке ерішіш үшін ұқламастан юргенін айтып, умуми 560 км масафаны басып өткенін білдірді.